Армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасына ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Күн райының күрт өзгеруінен орын алған көктайғақтың кесірінен облысымызда барлық бағыттарда тас жолдарда көліктердің қозғалысы қиындады. Облыстық ішкі істер департаментінің баспасөз қызметі бір күннің ішінде ғана 30-ға жуық жол көлік оқиғасының орын алғандығын айтады. Жыл басынан еңбек инспекциясына 2334 арыз келіп түскен, тексеріс нәтижесінде 712 заң бұзушылық фактісі анықталды. Қаламызда тұмау дертіне байланысты екпе жұмыстары басталды. Дәрігерлер аурудың алдын алу қажеттілігін ескертеді. Күн райының күрт өзгеруінен орын алған көктайғақтың кесірінен облысымыздағы барлық бағыттардағы тас жолдарда көліктердің қозғалысы қиындады. Облыстық ішкі істер департаментінің баспасөз қызметі бір күннің ішінде ғана 30-ға жуық жол көлік оқиғасы орын алғандығын айтады. Көп жағдайда көлік жүргізушілерінің қысқа дөңгелекке көшіп үлгермегендіктері себеп болып отыр. Сондай-ақ бүгін қоғамдық көліктерде баяу қозғалып, осыған байланысты қала тұрғындары ұзақ уақыт бойы кептелісте тұрды. Қарағанды облысының тұрғындары таңертеңнен бері әлеуметтік желілерге жолда түсірілген бейне жазбаларын салуда. Нақты айтар болсақ, бірнеше шақырымға созылған кептелістер, сондай-ақ жол бойынан ұшып кеткен автокөліктер, төмен ауа температурасы, қатты жауын-шашын, мұның барлығы тас жолдарында мұздың пайда болуына әкеп соқтырады. Қыстың осылайша жылдам келетінін сезбеген көлік жүргізушілерінің көбі өздерінің темір тұлпарларын қысқа дөңгелекке ауыстырып үлгермеген. Кесірінен облысымызда бір күннің ішінде ғана 30-ға жуық жол көлік оқиғасы орын алды. Короче, от первого моста до второго стоит пробка, и она вообще не двигается. Походу, там дальше тоже что-то не двигается, или авария какая-то. Төтенше жағдайлар қызметкерлері халыққа бірнеше күн бойы ескерту хабарламаларын жібергендерін айтып отыр. Алайда синоптиктер бүгінгі жауған қар қыстың бастамасы емес екендігін болжайды. Себебі бір аптадан соң ауа райы қайта жылып, арқа жеріне күздің қоңыр салқыны қайта оралады деп күтілуде. Айдана Несіпбай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында Экспо 2017 көрмесінде ұсынылған 7 жоба жүзеге асырылатын болады. Ғылым, инновация және жаңа технологиялар жөнінде кеңестің бірінші отырысында ғылымды өндіріске айналдыруды жүзеге асыру талқыланды. Жиын Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошановтың басшылығымен өтті. Өңір басшысы Ерлан Қошанов Қарағанды облысы мықты ғылыми және өндірістік әлеуетке ие екенін атап өтті. Айта кетсек, жақында ғылым, инновация және жаңа технологиялар жөніндегі облыстық кеңес құрылған болатын. Аталмыш ұйымның құрамында жоғары оқу орындарының басшылары, ғылымдар және ірі өнеркәсіптік кәсіпорындардың жетекшілері бар. Ашыған күні былай қандай мәселелер бар, проблемалар тұр алдымызда, соның барлығын бір-бірімізге айтуға мүмкіндік бар. Ғалымдар ғана емес, бүгін міне үлкен біздің өндіріс орындарының басшылары, бірінші басшылары да қатысып отыр бүгінгі отырысқа. Сондықтан жұмысымызды бастайық. Астана қаласында өткен Экспо халықаралық көрмесіне Қарағанды техникалық университеті 3 жоба ұсынған. Олар гидродинамикалық су жылытқышы, теріс қысым радиаторлары және экскаваторлар мен бұрғылау қондырғылары. Аталмыш құрылғылардың бірін Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің кафедра меңгерушісі Йосиф Брейда әзірлеген. Біз мұндай құрылғыларды бірінші рет жасап отырған жоқпыз. 600-ден астам қондырғы жасап шығардық. Қазір олар іске жарамды. Әр жасалған жобаға кепілдік береміз. Бұл құрылғыны жасап шығару үшін 2 жыл уақыт кетті. Бұл Қарағандының ғалымдары әзірлеген жалғыз жоба емес. Кеңес отырысында ғылыми зерттемелерден бөлек инновацияларды енгізуге арналған коммерциялық жобалар да талқыланды. Бірінші кездесудің қорытындысы бойынша облыс әкімі барлық ұсыныстарды жинау мен жүйелеуді тапсырды. Сондай-ақ 3 айдың ішінде бірлескен жұмыстың алғашқы нәтижелері болуы керектігін айтты. Конкретно вот сегодня то, что говорили. Бүгінгі айтылған көп ұсыныстарды, инновациялық жобаларды барлығын жинап, бұл істі қолға алыңыздар. Басшылар ғана емес, осы жұмыспен айналысып келе жатқан Бақтияр Әбдірахманұлы, Кемал Рашатович, Вадим Борисович қызметкерлерді жұмылдырып, ғалымдармен бірге нақты жұмыс атқарыңыздар. Барлық жобалар Нұр әлем павильонында жасыл энергетика саласында ұсынылған болатын. Оның үшеуі аймағымызда жүзеге асырылып та үлгерген. Дубовка кентінде электр және жылу қуаты орнатылды. Сондай-ақ ынтымақ су қоймасында мини-ГЭС іске қосылды. Үшінші жоба өндірістік қалдықтарды жоғары технология арқылы тазартып отырады. Бұдан бөлек тағы 2 жоба жүзеге асырылды. Олар Саран қаласындағы күн электр станциясы және экологиялық тазара гидродинамикалық сұйық орта жылытқыштары. Жақын арада облысымыздың өндірістік және коммуналдық кәсіпорындарында жобаларды енгізу бойынша жол картасы бекітіледі деп жоспарлануда.
Айдана Несіпбай, Төлеген Рашитов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ішкі істер министрлігінің әскери тергеу бөлімі қаламыздағы Ұлттық ұлан әскери бөлімінің сарбазы Тимур Перметовтің қазасына байланысты қылмыстық іс қозғады. Естеріңізге салса, қайғылы оқиға 23 тамыз күні сағат 7-лер шамасында 54-51 әскери бөлімінде орын алған болатын. Жоспарлы оқу-жаттығу іс-шараларынан қайтып оралған Тимур Перметов өзі тізгіндеген Урал жүк көлігін бөлімшеге кіргізіп тіркемесін ағытады. Бірақ өрге қойылған тіркеме тежегіші істен шығып, салдарынан сарбаз хос техниканың арасында қысылып қалған. Ауыр жарақат алған қатардағы жауынгерге әріптестер алғашқы көмек көрсетіп ауруханаға жеткізген. Бірақ ашық бас сүйек жарақатын алған Тимур есін жимастан көз жұмған болатын. Ал қожайының көзінше көршісін итін пышақтап өлтірген Балқаш тұрғынына қатысты екі бірдей бап бойынша қылмыстық іс қозғалды. Күдікті Қайрат Мұсалиев қылмыстық кодексінің бұзақылық және адам өміріне қауіп төндіру баптары бойынша айыпталуда. Ал бұған дейін күдікті қасақана жануарды өлімге душар етіп бұзақылық ниетпен жасалған деген бапта айыпталған болатын. Алайда тергеу ит иесінің өміріне де қауіп төндірткен қорытындыға келген. Қазіргі уақытта қылмыстық іс учаскелік полиция инспекторынан алынып Балқаш қаласының ішкі істер бөлімінің тергеушісіне берілді. Күдіктіге қатысты әзірге ешқандай шара тағайындалмаған. Естеріңізге сала кетсек, Балқаш қаласының тұрғыны көршісінің хаски тұқымдас итін иесінің көз алдында пышақтап өлтірген. Жарақат алған ит сол күні 10 сағаттан кейін ветеринарлық клиникада көз жұмған еді. Балқаш қаласының тұрғынына тиесілі хаски тұқымды итті пышақпен өлтіру фактісі бойынша қылмыстық тергеу органы бұзақылық бабына сәйкес сот тергеуін бастады. Нақтырақ айтқанда 293 баптың 3 бөлімі. Сонымен бірге өлтіру қаупі бойынша да алдын ала тергеу ісі жүргізілуде. Қылмыстық кодекстің 115 бабы. Қазіргі уақытта аталмыш іс бойынша жұмыстар жүргізілуде және бірқатар сараптамалар тағайындалды. Еңбек инспекциясына ағымдағы жылдың басынан бері 2334 арыз келіп түскен. Тексеру нәтижесінде 712 заңбұзушылық фактісі анықталған. Аталмыш деректер өңірлік коммуникациялар қызметінің алаңында ұйымдастырылған кезекті брифинг барысында мәлім болды. Спикер ретінде қатысқан Қарағанды облысы еңбек инспекциясы басқарма басшысының міндетін атқарушы Қанатбек Шарапбекұлы жұмыс қорытындысы туралы айтып берді. Еңбек инспекциясы еңбек заңнамасын қауіпсіздігін, жазатайым оқиғаларды тексеруді, ұжымдық шарттарды және кәсіби аурулардың алдын алу, сондай-ақ ұжымдық еңбек дауларын мемлекеттік бақылауда жүзеге асырады. 2016 жылдан бастап жаңа еңбек кодексі жұмыс істейді. Аталмыш заңда жаңа еңбек келісімдері ұсынылған. Мемлекет бұл жағдайларды бақылауда ұстап тұру керек. Содан кейін бар келісім шартқа өту керек. Осы жалғыз рөл. Мен үнемі өз кездесулерімде, өз сөзімде кәсіподақ ұйымдарын шақырамын. Ұжымдық еңбек қатынастарын дамыту қажет. Қанатбек Шарапбекұлының мәлімдеуінше 2017 жылдың 9 айында 1015 ұйымды тексерген. Нәтижесінде 712 заң бұзушылық анықталған. Ал қорытынды бойынша 346 ұйғарым беріліпті. Бүгінгі күні басты назар аудартатын мәселе ұжымдық еңбек шартын жасау. Бұл үшін кәсіподақ ұйымдарының жұмысын жандандыруға жет. Еңбек қауіпсіздігін сөз еткенде жыл басынан бері 123 жазатайым оқиға орын алғанын атап өту маңызды. Соның нәтижесінде 140 адам зардап шеккен, 25 адам қаза тапты. Сондай-ақ облыстың ірі кәсіподақтарында аутстаффинг мәселесі жөнінде журналистер тарапынан сұрақ қойылды. Қазақстандық заңнамада бұл қызмет түрі қарастырылмаған екен. Бүгінде жұмыс беруші мен кәсіподақ арасындағы әлеуметтік жауапкершілікті дамыту қажет, дейді брифинг спикері Қанатбек Балсариев. Айжырқын Сейсен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймағымыздың ақ халаттылары елімізде тұмау вирусының 2-3 түрі бар екендігін айтады. Сол себепті де емханаларда тұмаудың алдын алуға байланысты егу науқаны басталды. Белгіленген тәртіп бойынша вакцина ауруға тез ұшырайтын осал топтарға тегін, басқаларға ақылы түрде жасалады. Қазіргі таңда күніне 500-дей тұмау вирусын жұқтырған адам дәрігерлерге ауырып ем іздеп келетін көрінеді. Тұмаудың вирустары мен бактериялары ауа тамшылары арқылы таралатын жұқпалы дерт. Бұл науқас әсіресе балалар үшін өте қауіпті. Профилактиканың ең тиімдісі екпе әдістерін жүргізу. Қазыбек би ауданында вакцинацияға 34 мың теңгеден астам қаржы бөлінген. Бірнеше жылғы тәжірибе бойынша бұл дерт қаңтар-ақпан айларының аралығында өрши түседі. Осы емхананың төңірегінде бізде қазір адамдардың көп келуіне байланысты сол вирустық вакцинацияға
біздің емханада қазір қосымша тағы бір кабинет ашылды. Яғни ол адамдардың тез өтуіне. Кеше күннің өзінде бізге 500-ге жуық адам өтті бір күннің өзінде. Бүгінгі таңда уже 2000-нан астам адам өтті. Биыл халықтың 10%-ына осы екпе жұмыстары тегін жасалмақ. Аталмыш вакцина Ресейден әкелінуде және арнайы зертханада тексерілді. Әзірге екпе жұмыстарында ешқандай қауіптілік шарасы байқалмаған. Ақылы түрде вакцинаның бағасы 2-2,5 мың теңгенің шамасында. Осы топтарға жататындар аяғы ауыр әйелдер 2-3 триместрінде егіледі. 60 жастан асқан, жиі ауыратын балалар және жабық мекемелердің балалары осы топқа жатады. Бұл вакциналардың барлығы сертификатталған, бәрі тексерістен өткен, ешқандай кері әсерлері жоқ. Ағымдағы жылы суық ерте түсіп, ел ішіндегі тұмаудың белгілеріне байланысты екпе жұмыстары да ерте жасалуда. Ал негізіне вакцинация шаралары күздің аяғына қарай атқарылады. Ауырып, ем іздегенше ауырмайтын жол ізде деп кеңес берген ақ халаттылар облыс тұрғындарына тұмауға қарсы екпе жасатып, суық мезгілде өз денсаулықтарына жауапкершілікпен қарауға шақырады. Жаңабек Нарев, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қазіргі таңда әлемде террористік оқиғалар, төтенше жағдайлар болып жатады және ешкім одан сақтанған емес. Осы шараларда қандай амалдар қолдануға болатыны жайында медицина психологтарына семинар-тренинг өткізілді. Онда стресс алған немесе өзін қолайсыз сезінген жандарға психологиялық көмек беру және алғашқы көмек көрсету әдістері түсіндірілді. Медицина қызметкерлері террористік жағдайларда зардап шеккендерге бірінші көмекке ұмтылады. Ондай кезде физикалық әрі психологиялық көмектер де қажет. Атап айтқанда күдіктінің қимыл қозғалысынан алдағы әрекеттерін болжау, ұрымтал сәтті пайдалана білуде медицина психологтарына қажетті амал. Тренинг барысында осынау қиындықтардан шығу жолдары көрсетілді. В любой момент может произойти все что угодно, да? Кез келген жағдайда түрлі оқиғалар болуы мүмкін. Ондай кезінде адамдарды тек білім ғана құтқарады. Жағдайды бірден анықтап, қалай көмек беруге болады. Біз осындай шараларда психологиялық, медициналық та жәрдем беру жолдарын түсіндірдік. Әсел Айдарова облыстық психоневрологиялық диспансерінің клиникалық психологы. Әсел қауіпті кезеңде психологиялық, психотериялық көмек көрсету шаралар бойынша дәріс алды. Сонымен қатар терроризм, су тасқыны, оқыс оқиғалар барысында жедел көмек көрсету шараларында үйренген. Қазіргі кезеңде Қарағандыда да осындай жағдайлар кездесуде, дейді психолог. Мысалға басынан өткен қауіпсіз жағдайлар. Мысалы, бала аварияға түсті, немесе әке-шешесіз қалған балалар. Соларға бірінші психологиялық көмек көрсету білімдерін береді. Соңғы кездері сондай жағдайлар жиі болып тұрады. Психологтардың пікірінше, қоғамдағы кездесіп жатқан оқиғаларға мамандар сақадай сай болу керек. Семинарды облыстық денсаулық сақтау басқармасы арнай мамандар шақырып ұйымдастырды. Жаңабек Нарев, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда жеңіс әлеуметтік және қайырымдылық жобасын ұйымдастырушылары мен еріктілері соғыс және тыл ардагерлерінің құрметіне түскі ас ұйымдастырды. Аталмыш бастамаға атсалысушылар еліміздің әр өңірінде осындай акция ұйымдастыруда. Іс-шара қарттар күніне орай Майқұдықтағы мейрамханалардың бірінде өтті. Айтулы мереке қарсаңында жайылған дастарханнан соғыс ардагерлері мен тыл еңбеккерлері дәм татты. Шара барысында жеңіс әлеуметтік және қайырымдылық жобасының ұйымдастырушылары мен волонтерлері қарттарды мерекелерімен құттықтап, жүрекжарды тілектерін білдірді. Бұл күн өскелең ұрпақ үшін Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне алғыс айтып, олардың алдында тағзым етуге бірден бір мүмкіндік болды. Благодаря им мы живем сегодня под ясным небом. Соғыс ардагерлері мен тыл еңбеккерлерінің арқасында біз ашық аспан астында өмір сүріп жатырмыз. Бүгінгі күнімізге қуануымызға болады. Себебі біз олардың арқасында соғыс қиыншылықтарын көрген жоқпыз. Біз барынша ардагерлерге көңіл бөлуге тырысамыз. Оларға жылы лебіздерімізді де айтып жатырмыз. Екінші дүниежүзілік соғыс майданында ұрысқан, тылда еңбек еткен әрбір адамның ержүрек әрекеттерін әрдайым дәріптейтін боламыз. Қазақстанда жүзеге асырылған жеңіс әлеуметтік қайырымдылық жобасы Самұрық Қазына ұлттық әл-ауқат қор компаниясының қолдауымен ұйымдастырылды. Бағдарлама аясында еріктілер ардагерлерге қол ұшын созды. Бірі дәрі-дәрмек сатып алса, енді бірі үй шаруашылығына көмектеседі. Аталмыш жоба жас ұрпақты отаншылдыққа тәрбиелеу, рухани құндылықтарды насихаттау, Ұлы Отан соғысына қатысқан ардагерлерге құрмет көрсету мақсатында ұйымдастырылған. Айдана Несіпбай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады.
Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізге қоштасамын. Амандықта жүздескенше.